Қазір мына ғаламторда бақытты болудың жолын үйрететіндер көп екен енді. Бірақ ол бақытты болудың жолы өте ауыр. Сол үшін ауыр нәрсені көп адам істей бермейді. Енді мен жеңіл нәрсені үйретейін сіздерге, бақытсыз болудың жолын үйретейін сіздерге. Енді бақытсыз болғысы келіп жүргендер де бар шығар енді. Ол үшін бүйтесіздер: көптеген мықты блогерлардың парақшасына тіркелесіздер, миллионерлердің парақшасына, сосын саяхатшылардың парақшасына тіркелесіздер де, солардың өмірін көріп отырасыздар. Бейсаналы түрде солармен бірге өмір сүре бастайсыздар. Солармен бірге тамақтанасыздар, солардың әрбір стористарын қайталап көру арқылы солардың жанында жүргендей сезіне бастайсыз өзіңізді. Сіз сосын мына жақтағы отырған орныңызды ұмытып кетесіз, бейшара өмірді ұмытып кетесіз дағы, сіз керемет өмір сүре бастайсыз. Сосын бір күн түсінесіз ана жақта жоқ екеніңізді, мына жақтан баяғыда кетіп қалғансыз, бұл жақта жоқ екеніңізді түсінесіз де, екі ортадасыз, нейтралкада қалып кетесіз ғой. Сөйтіп сіз өте бақытсыз адамға айналасыз. Ондайлар өте көп. Түсіндіңіздер ма бірдеңке? Аман болыңыздар.